Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Бүгін біз ұлт пен рух бағдарламасының кезекті хабарында өнер туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі қонағымыз облыстық Бекен Римов атындағы драма театрының белді актері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Парасат орденінің иегері Кендебай Темірбайұлы. Студияда Ахмет Кендірбекұлы. Иә, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіліңіз қалай? Алла деп қобалжу бар. Қаншада көбі мынау рухи үлкен қара шаңырақты отырмыз ғой. Жетісу телеарнасы соның ішінде ұлт пен рух деген атының өзі адамды қаншада көбімен ойландырып, бұл жерге келген адам жай келмеу керек екендігін ойланып, ойынды түйіндеуге, ел жұртыңа жеткізуге келсең деген ой мазалай деген. Рахмет бағаңызға. Мен енді бүгінгі сұхбатымызды ақындық шабытпен бастағым келіп отыр. Актер келгеннен кейін. Қарсы болмасаңыз. Кендекен бұл өнердің берермені, сондықтан жұлдыздан көп көрермені, кеудесіне парасат тағылыпты, қандай жақсы еңбектің еленгені. Бойыңа дарған соң түйірдәні, өнердің кие болып құйылғаны, сахнада сері болып жүрген кезде қандай жақсы орденнің бұйырғаны. 45 жыл өнерге табынғалы, кендекенді көрермен сағынғалы, парасатты адамға жарасат деп, қандай жақсы парасат таңған. Рахмет. Сізге арнап бір шумақ өлең жазып қойдым. Расында өткен жыл сіз үшін үлкен табысты жыл болды. Мына үлкен кеудеңізге парасат орденін қадады сол жыл. Үлкен еңбегіңізді еледі. Сондықтан осы орденді облыс әкімі кеудеңізге қадап тұрғанда қандай ойда болдыңыз? Алдымен мына ел жұртқа, Жетісу жұртшылығына, рухы биік қазақ еліне сәлем беруден ассалаумағалейкум деп бастасам артық болмас. Көңіл қобалжитындай еңбектің жемісін көру, еңбекті бағалау деген бұл үлкен бір құдірет екен. Мен соған көзім жетті. Басымнан кешті ғой. Иә, осы кеудеме жаңағы орденді бұл анапына орден емес шындығы ең өнер адамдарына берілетін ең жоғарғы баға парасат ордені таққан кезде бірінші менің сол театрдың шаңырағында берді ғой. Бірінші сол шаңырақтың төбеге биікке қарап тұрып мүмкін осы қасиетті қара шаңырақ, қасиетті Бекен апамның аруағы қолдап тұрған шығар дегенде ойлар көкірегімнен кетпеді. Әсіресе жасырмаймын, шіркін-ай осы менің осындай бір қобалжу күнімді анам көрсе ғой, анам көріп кеткенде ғой дегенде пендешілік ойлар көкірегімді толқып кәдімгі арнасыз. Пендешілік азаматтық ой ғой бұл. Дегенмен арнасына сыймай кәдімгі толқысып бір керемет дүние болады екен. Мен бірақ бұл еңбекті біздің театр ұжымына, Бекен Римов атындағы өнердің қара шаңырағына берген үлкен баға деп санаймын. Себебі менің ұжымым республикадағы ең бір маңдай алды үлкен өнегелі театр. Өзінің репертуарына бір көз жүгіртіп қарасаңыз, тарихи дүниелерді өте көп қойған. Мына ұлы Абылай атамыздан бастап 76-77 жылдары Абылай туралы айтудың өзі қиын болған. Абылайды қойып, оны менің өз жан досым Тілек Әбжәлиев деген Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі орындап, қалған бүкіл ұжым мен оның бәрін бірінен бірін бөлгенім дұрыс болмас. Қабанбайды Өмекең, Өміршер Қалиев ағамыз орындаған. Осындай үлкен ұжымда бұл ұжымның шынды керек үлкен табысы, ұжымның шынды керек сол бір адал еңбегінің жемісі деп санар едім. Жақсы кендеке. Мұны енді біз өз әдетте сөйлегенде айтамыз, біз тарыдай шашырап кеткен қазақпыз дейміз. Біздің қазақ барлық жер бетінде көптеген мемлекеттері бар. Әсіресе мына ең көп тұратыны мына Қытайда, Ресейде, Өзбекстанда, Моңғолияда көп тұрады. Бірақ соның ішінен қарап отырсақ, өнер туындататын сол жат жерде жүрген қазақтардың ішінде өнер туындататын аз екен. Мысалы Ресейде 1 миллионнан артық қазақ тұрады, ішінен бір композитор шыққан жоқ, бір ақын шыққан жоқ. Бұл жұтылып бара жатыр, ассимиляцияланып бара жатыр деген ұғымда. Ал енді сіздің туған жеріңіз Өзбекстан. Өзбекстанда тудыңыз, Өзбекстанда да 1 миллионнан астам қазақ тұрады, өзіңіз білесіз. Бір жақ. Соның ішінен Өзбекстанда қазақтарды өнер туындатып тұр. Күй де бар,
ән де бар, жаңағы композиторда шыққан, ақында шыққан көп деген. Соның біреуі міне өзіңіз, соның куәсі өзіңізсіз. Сол жерде тусаңыз да Қазақстанға қалай келдіңіз Алматыға? Не тартты сізді туған жерге? Мінеге бүгін кеп туған жерінің төрінде орден тағып, үлкен қошеметке бөленіп отырсыз. Ол рас. Одан артық азамат қандай бақыт болады деп өзім ойлаймын. Жалпы Өзбекстанда мен айтар едім, 4 миллионға жуық қазақ тұрады. Әрине, уақыттың талабы, заманның ағымы, сондай бір белеңдердің сұрақ белгісінің астында өзбек боп, сол ағайындарға шынды керек, бауыр боп, сыңып кеткен, өзбек тілінде бала шағасын оқытқан, өздері де шынды керек қызмет бабында өзбек тілінде сөйлеп, ал бірақ негізін тегін ұмытпайды. Руын кім деген кезде мен Қоңыратпын, мен Найманмын, мен Қаңылымын деп айтатын қазақтарға өзім бетпе-бет жүздесіп кездескен сәттерім көп болды. Ал енді сіз жас кезде кетіп қалдыңыз ғой жерде. Мен жас кезде кеткен менен күдерім түзген қазақ емеспін. Мен елден жылына жыл құсында бір рет міндетті түрде барып қайтатын. Мен соңғы кезде жасымызға орай ма, жоқ болмаса жалпы енді уақыттың өзі осындай бір сая бір сәтіменен 2-3 жылда бір баратын халге жеттік. Ал бірақ жалпы ол жақтағы тұрған ағайындардың ортасынан өнерлі жастарымыздың болмаса өнеге алатын үлкен күнінің көзін көрген жақсы тарихи деректердің негізі сол жерде де біраз дүние жатыр. Сізге енді кім әсер етті нақты сол жерде? Өнерге қалай келдіңіз? Енді менің өнерге келуге себебім өзі біздің ауылымызда Әуез Шөжебаев деген ағамыз болды. Енді ол кәдімгі оқтай тақтайды да ойнататын мандалин, домбыра, баян, сырнай, жаңа сыбызғы қай инструментті алсаңыз да соны ойнауға қабілетті. Өзі әнші. Өзі шынды керек шашын бүйтіп қойып, биді де билеп, өзі бір Алла тағала ол кісіге бар өнерді берген. Сол кісі біздің бүкіл ауылдың, менен де үлкен аға буындарды, біздің тең тұсымызды, бізден кейінгі жастарды тәрбиелеген ұлы ұстазымыз сол жақтан басталды. Дариға Тұранқұлова деген әпкеміз бар. Ұстаз ұлағатты, үлкен академик, профессор. Сол кісі де сол бірде баян болып келеді біздің ауылға, бірде ақтоқты болып келеді, бірде қараугөз болып келеді. Сол кісілерден біз шындары көре-көре солардан өнеге алдық деп айтсам артық болмайды. Өнер мынау қаймағы бұзылмай тұрған қазақ ауылында өскен екенсіз ғой. Иә. Сол өнер содандар. Кейіннен енді сіз мынау Құрманғазы атындағы консерваторияның актерлік бөліміне түстіңіз. Иә. Бұл жерде де енді ұстаздар бар шығар, әсер еткен сізге. Енді осы мен кімнен тәлім алдыңыз неде? Мен тәлімді менің қанатыма шынды керек су сепкен Жетісай өнеріме. Мен 8-ші класты бітіргеннен кейін Жетісайға педучилищеге оқуға түстім. Сонда Бөрі Исаев деген ұстазымыз болды. Бойыңызға біткен тума, кішкентай күннен талантыңыз бойыңызда. Соны ары қарай екше үштаған консерваторияда кімдер ұстаздар? Негізгі үштаған менің ұлы ұстазым Шолпан Исабек қызы Жандарбекова. Сол кісінің шеберханасына түстік. Екінші ұстазымыз Татьяна Қасым қызы Аршагүл негізі аты, бірақ Татьяна болып кеткен, анасы орыс болғандықтан. Арынғазиева Дәмеш деген апайымыз болды. Ол кісі де үлкен Мәскеу мектебін көрген. Актерлік бөлімді бітіргеннен кейін мына Талдырған Жетісудың кіндігі Талдырған қаласына қалай келдіңіздер енді бұл жаққа қалай? Талдырғанға келгеніміз енді мына біздің алдымызда арқалықта Шевкенің жоғарғы училищесін бітірген қазақ жастары үлкен бір ғажап театр ашқан. Арқалықта. Арқалықта. Өзбекәлінің несі шығар? Өзбекәлі Жәнібековтің жаңағы ой ұсынысыменен. Ал енді біз де соны армандайтынбыз, шіркін ай. Біздің курста оқу бітіріп жатырмыз ғой. Егер де осында бір сәт орайы келсе ғой шіркін деп. Оның орайы бізге шынды керек ең бір ғажап өлке. Талдырғанның шынды керек өлкесіне дәм бұйырды. Осында келіп біз театр ашуға келген кезде сіздер бітірген жылы театр ашылды облыстық. Иә, сол кезде министрліктің жолдамасыменен бізді осы топты бір баланы қанша адам келді? Сыртқа жібермей 17 азамат келді. Бірге оқыған, бірге келе қалды. Бір курс, бір топ. Міне содан бері 45 жыл өтіпті уақыт. Өтті. 45 жыл жарты ғасыр деп айтуға болады. Өтті. 45 жыл осы театрға келгеніңіздің өзі сонша уақыт өткен екен. Сонша уақыт
сіздер сонша спектакль қойдыңыздар, сонша башыларды көрдіңіздер, оның көркімдік жетекшісі, оның директоры бар. Жалпы сіздің осы 45 жыл өміріңізде өте қатты әсер еткен театрдың үлкен бір белеске көтерілген қай жылдар деп санайсыз? Әр белестің өзіндік жеңісі бар, жеңілісі бар, жемісі бар оның. Мысалы, біздің театр ашқан кезде Сәулебек Асылхановта айтпай кету бұл күні. Сол алтын бесікті де, сол кездегі әкемен баланы да, сол кезде күшік күйеу, сүйінші табылды, табылды деген қойылымдарды Банфилдтың. Қысылғаннан қыз болды. Соның бәрі сол азаматтың алғашқы біздің азбукамыздың негізі болып қалды. Сөздің шындығына келгенде. Ал енді одан кейінгі үлкен-үлкен белеңдер өтті. Бәйтен ағаның тұсында ол өзіндік бір шыңға шықты. Бәйтен Омар істеді ме сонда бізде? Бәйтен Омар бізде бас режиссер болып істеді ғой. Таңғы жаңғырық, Ұлпан, Әпке, сол сияқты кішкентай ауыл деген қойылымдарды ғой. Ол кезде де біздің Талдықорған бір ерекше бір желпініп қалды. Өнердің бір өзінің бір жақсы бір кезеңдері болады. Соның ішінде әсіресе бір айта кететін мынау Әмір Темір Хусейннің келуі. Ол кісінің қойған қойылымдарының бәрі үлкен тарихи дүниелерге. Мына Хандық Асар, Атилла мысалы. Тарихи тақырыпқа да барды. Ол кісі комедиянда, ол жан жақты Алдар көсенінде қойды. Мысалы әлгі Аласапыран деген ерекше бір біздің қойылымымыз болды. Соның бәрін ол кездерде шынды керек театрдың өзі біздің 30-да, 40-да алдымыз 50-ге таяп қағаны кәдімгі сен тоқтап тұр, мен атайын кездеріміз ғой ол кісі. Ол бір белең мысалы. Ал енді олардан кейін мысалы кімнің Қайрат Сүгірбековтің келуі біздің театрға. Бұл тың жаңалық, жаңа леп келді. Оның мысалы Қария деген жаңағы қойылымы. Болмасам Қошбол Харойы. Ешкімнің ойына келмейтін қолдан ба? Тәкен Әлімқұлұлының жай ғана бір аргесі жеті бет тұратын әңгімесінің негізінде сахналық нұсқасын жасады өзі. Бұл жаңа тіршіліктің, ал енді бұдан кейінгілік Мұрат Ахмановтың келуі. Мұрат Ахманов расында да біздің театрға әр көркемдік жетекші, әр директор болып келді. Бұның енді еңбегі Райымбек Райымбекті қойды. Жаңағы Қосымыңдықты қойды Бекен апаның шығармасы ғой. Бекен апаның театрында осындай паспортымыз болу керек деп. Сол сияқты әр режиссер әр қырынан өзі бір бұны әлгі сен жақсы мен жаман таразыға салу келмейді. Ол келмейді ол. Потому что әр жаңағы шығармашылық қолтаңбасы әр түрлі. Мысалы Болат Ұзақовта өзімізде актер болып жұмыс істеген үлкен азамат. Ол деген бізге жанашырлығы ғой. Мысалы біздің театрға келді. Бірнеше қойылымдар. Мысалы ең жақсы еркек деген қойылымы. Қандай ғажап. Барып отырсаң театрдан дем алып қайтасың. Рахаттанып. Сол сияқты оның өзі екі үш қойылым қойып жүр. Театрдың да режиссерлері келіп сіздерге келді. Мысалы Атабаевтар қойды ма осы? Әзірбайжан Мәмбетовті айтсаңшы. Әзірбайжан ағамыз Асауғат Сауыт Шекспирді қойды. Шекспир деген ол енді біздің жалпы театр болмасын драматургиядағы бір үлкен мектеп. Соны ерекше қойды. Одан кейін жаңағы Атабаевты айтып отырсыз. Болат Атабаевты Абайды қойды. Абайдың қара сөздерін пайдаланды онда. Енді ерекше. Былай қарасаң шығарма тем более Бекен апамдікі. Соған енді Абайдың жас Абай деп соның арасында қара сөзді қосқан кезде онысы биылғы жыл енді Абай жылы деп жатырмыз ғой. 175 жылда өлген. Енді қабысып жатқан бір өнердегі бір құбылыс, тапқырлық деп айтуға болады. Бір ерекше жұмыстар театрымызда қойылып жатыр. Енді осы сұрақтың сілемін арғай жалғастырып кетейік. Сіз енді өз тұстастарыңыз, өз уақытта тез болып кетіп қалады екен. Өз тұстастарыңыз сіздерден тұлғалық дәрежеге көтерілдіңіздер қазір. Сіздер кімді айтасыз? Өзіңізбен қатар келген азаматтар қазір белгілі шоқтығы биік өнеге болып жүрген. Енді әлгі өлі аруақ ырза болмай тірі байымайды деді ғой қазақ. Біздің театрдан шынды керек үлкен өмірден өткен ұстазымыз да байтауға сол Бәйтен ағалардың өзі мысалы халық театр атағын осы біздің театрдан алып кетті.
Сағынбек ағамыз, Оразға Али ағамыз, Назарбек ағаларымыз, кеше өткен жаңағы Өмірсерік ағаларымыз, ал енді өзіміздің бірге оқып, бірге театрды ашқан, театрдың алғашқы қозысы болған, алғашқы театр тарихында абылайы болған тілектер, асандар өмірден өтіп кетті. Солардың аруағы жар болсын, бірінші айтарым. Екіншіден, жаңа сұрағыңызға орай, мына Алмахан бастаған топ мысалы қазір, артынан Әлихан, Серік, Азат, оның өкшемізді басып келеткен мысалы Базарбек пенен Сағындықтар, Аян менен Сандуғаштар. Бұлардың бәрі қазір бір үлкен тұлға. Театрдың аға буын, ақсақалдары, атасы мен әжесі, ағасы мен әпкесі, жеңгесі болып, мысалы, сол қаранар көтеретін жүкті, осы аға буын бастап көтеріп келатырмыз. Жарайдың жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, Алмахан деп қалдыңыз. Енді Алмахан, Қазақстанның қалғарысы Алмахан Кенжебек сіздің жарыңыз. Бірінде екі өнер адамсыздар. Бір енді анайлау мақалы бар, мынау екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды деген. Осы қалай сыйып жүрсіздер, осы қандай бір бірінің әсері бар жалпы? Енді айналайын Ахметжан, сен енді театрдың ішкі сыртқы еңбек жолын жақсы білесің. Кезінде мынау Жаман ағаңа үлкен поэма арнап, соны біздің театрымыздың жастары менің 60 жылдығымда үлкен дүбірлетіп, сахналық нұсқасын қойып, өзі бір ерекше елден көрермен қауымнан бағалған кезеңдер болды. Мысалы, ал енді мен Алмаханды айтып отырсың. Алмаханнан бұрын біздің әлгі көңіл сыйған жерге қазақ айтады ғой, бәрі сияды. Қайнаған қара қазанда қаншама талантты азаматтар еңбек етті. Үлкен қазан дейсің. Үлкен қара қазан ол. Қара қазан. Қанша қошқар болса да. Қанша қошқар. Керек болса 40 жылқы болса да сияды. Мысалы, қазақта өзі қазанның аты көп қой. Мысалы, тай қазан, қара қазан жаңағы. Ол шынды керек біз алма шекеміздің бір қазаннан асып ішіп отыруымыздың өзі. Ол өзі Алланың табиғаттың берген сыйы. Себебі біз біріміздің ойымызды біріміз кейде толықтырамыз. Кейде бір жанымыз қиналып, мына ізденіс. Әрбір рөл, кішкентай рөл деген болмайды бізде. Кішкентай рөлдің күйігі үлкен рөлден де қиын болады кейде. Эпизодтық рөл. Оны эпизодтық қарау болмайды. Ол өте қиын болады. Керісінше. Осы кезде бір-біріңізге көмектесіп. Вот сол кездер ойымызға ой қосып, ақылдасып, кішкене де болса бірімізді біріміз демеп, сондай шаршаған кездерімізде біріміздің ақылымызға, бірімізге ес болып, сүйеніш болып тұратын. Домбыраның қос ішегінде болып, бірге жарасып, күмбірлету күй тартып жүре беріңіздер тілек айттым. Дегенмен, қысқа ғана жауап беріңіз, соңғы кезде сіздің бір тағы бір жаңа бір бастама көтеріп, мынау Талдықорған қаласында оқушылар сарайында жас балаларды үйретіп жатыр екенсіз өнерге. Сол жөнінде қысқаша ғана айтып беріңізші. Кішкентай өрендерді тәрбиелеу, сол тәлімгерлерімді көрген кезде мен шынымды айтсам, ішкен асымды жерге қоюға дайынмын. Себебі болашақ солардың болмысында. Қанша баланы тәрбиелеп жатырсыз? 86 бала. Бұны 4 жыл бұрын алғашқы қойылымыз 1996-сы 17-сі қандай күн деген Болат Шарахымбай деген үлкен азамат ақынның еңбегінен бастады поэмасынан. Соны сахналау нұсқасын жасап, үлкен кәдімгі 1990-ның көріністерін жасауға тура келді. Бұл балдарға ішкі рухын, ішкі патриоттық сезімін оятуға үлкен көмек болды. Одан кейін біз Ғалым Жайлыбайдың «Қара орамал болмаса қыжылаған» деген поэмасы бар. Оның енді оған енді біздің балдар жанын салып жұмыс жасады. Себебі алғашқы бірінші қойылымынан кейін әрқайсысы кәдімгідей үлкен актерлар сияқты іздену жолына бір кәдімгідей бір талпыну табиғаты көрінді де көзімізге. Біз оған енді ерекше баға берген осы автордың өзі. Сол сияқты Мұқағали Мақатаевтың Алтай Атырау поэмасынан біз сахналық қойылым қойдық. Жылда ертегілер әлеміне барамыз. Бізде кәдімгі сериал бар. Ертегілер әлемі. Наурыз мерекесін біз еш оқтамыз. Себебі ол біздің ұлттық намысымызға шынды керек. Рухымызға бір қазанның ас ішіп театр деген үлкен бір қазанда қайнап жүргеннен кейін ол адамға бір нәрсе жұға береді екен ғой. Біз енді Қазақстанның халық артисі Алмахан Кенжебекованың Мұқағалидың сөзіне жазылған жас қайың немесе
Шубурган сахаранын түйөлөрү деген жакшы андер бүкүл бар республика тааныйды го. Ба сол чуккан одойм сизге де соң кезде сиз ан жаза баштадыңыз. Сонтан бүгүнгө визитти пайдаланып конакка деп болсун бир жакшы өзүңүз жий орундайтын бир аныңызды орундап берсеңиз. Ахметжан. Жетсу жеринде жер жаннаты Жетсуда өмүргө келген сөз автору өзүңсің айналайын. Ән авторы мен болған менен, бірақ бұл біздің Жетсу жеріне, Жетсу жұртшылығына, Жетсу халқына, қазақ еліне рухы биік ұлтымызға сыйлаған сыйымыз болсын. Рахмет. Ой, шапқан аттай ағынға ала қашқан дүние-ай, жастық шағын сағымғау, араласқан дүние-ай, кешегі бал күндердай, сағындырған дүние-ай. Тәтті кезден бір белге, қалдырмаған дүние-ай. Ай, жігіт болып жүріктау, бақтап мінген дүние-ай, өтпейкендей тірліктау, сақ-сақ күлген дүние-ай, бірде ысып бір тоңған, көңіл осау дүние-ай. Жолаушыдай бір қоңған, өмір осау дүние-ай. Жолаушыдай бір қонған, өмір осай, өмір осау дүние-ай. Жолаушыдай бір қонған, өмір, өмір осау дүние-ай. Өмір, өмір осау дүние-ай. Ой, рахмет. Бүгін студияға келіп, өнер туралы, өзіңіздің қатарластар туралы, замандастарыңыз туралы әңгіме айтып тұрмын, әңгіме айтқаныңызға үлкен рахмет айтамыз. Өнеріңіз өрісті болсын, тұрмысыңыз келісті болсын. Барлық парасат орденін таққан былтырғы жыл сияқты барлық жылдарыңыз жемісті болсын деп тілек білдіргіміз келеді. Абыройлы ұлттың қамын ойлап, рухы биік ұрпақты өсіріп келе жатқан жастарға театрымыздың да айтары көп. Біздің театр шынды керек тіл тағдырына да, ел тағдырына да, жер тағдырына да, керек болса ұрпақ тағдырына, әсіресе мысалы қай саланы алсаңыз да сол салада қойылымдар қойылып жатыр. Сондықтан театрымыздың жастары да аман болсын. Жақсы, өнерлеріңіз өрісті болсын деп жаңа айтып кеттім. Жақсы күндерді жолға берейік. Құрметті көрермен, бүгін бізбен бірге болған облыстық Бекен Рим атындағы театрдың белді актері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері
парасат орденінің егері Кендебай Темірбайұлы. Өмірдің осындай бір тамаша сәтінде аман есен жолығайық теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын. Бәрекелді.